Мен тоқтатып, ойландырып қойған бір-екі ауыз әңгімемен бөліскім келіп тұр. Жалпы бәрімізде болатын, особенно менде. Қазір жасым 23-те. Өзімді басқалармен салыстырып, ананы істеп үлгермеппін, мынаны жасамаппын, әлі ананы жасау керек деп, басқалардың жақсы жақтарымен өзім жаман жақтарымды салыстырып, нечестно салыстырып, выгоранияге түсіп қала беретінім бар. Жалпы әңгіме мынада. Адамның жасы маңызды емес, қанша өмірі қалғаны маңызды дейді. Тіпті болашағымызда қанша өмір барымыз білмейміз де. Онда бізде болашақтың өзін пайдалана алмаймыз, ол қарап тұрсақ, ол әлі келген жоқ. Ал өткен шақтың беттері жабылып кетті, қияметте ғана ашылмаса. Сонда 3 сәттің бізде өткені өтіп кетсе, болашағы әлі келмеген болса, пайдалана алатын қазіргі сәт қана бар бізде. Яғни фокусты қазіргі сәтке қою керек деп бәрі айтады, иә? Егер қазіргі сәтке фокусты қоятын болсақ, именно дәл бүгін бір амал етіп бастап кететін болсақ, күніміз пайдалы өтеді, өз-өзімізді мақтанып, бақытты боламыз. Бүгін бақытты болсақ, бұл күнде өтіп кетеді, өткен шақ болып, өткен шағың да бақытты болады. Сен дәл бүгін амал етіп бастап кетсең, болашағың да бақытты болады. Өйткені сен дәл уақытында бастадың. Қазір бақытты болсаң, өткенің де болашағың да бақытты болса, осы емес пе бізге керегі? Сонда қарап тұрсақ бәрі оп-оңай. Просто қазіргі сәтте болу, қазіргі сәтті барынша пайдалану. Аллаға да алғысымызды, шүкірімізді осылай айта алатын сияқтымыз, білдіре алатын сияқтымыз. Яғни осы сәтті бағалау арқылы. Дәл қазір сіз өзіңіз не ойлап отырсыз қазір? Мынаны қазір бастаймын деп отырсыз ба, жоспарлап отырсыз ба? Қазіргі сәттесіз бе? Әлі болашақтың келгенін күтіп отырсыз ба? Мүмкін ол болашақ жоқ шығар. Мысалы, мен өзіме тағы да бір мүмкіндік беруді жөн көрдім. Өзіме жаңа жылға дейін 1,5 айлық марафон жариялап жатырмын. Және сіздерді де соған шақырамын. Бірге бір топ болып, бір-бірімізге көмектесіп, өзіміз дамушы орта құрайық. Өзіміз болашағымызды жасайық, болашағымызды құрайық, өзіміз армандағандай, өзіміз қалағандай. Яғни жаңа жылға дейін әлі 1,5 ай бар, иә? Сіздерді өзімнің марафонымда, даму марафонында күтемін. Қатысқыңыз келсе, дәл қазіргі сәттен бастаңыз. Маған мен деп жазып жіберіңіз, мен барлығын түсіндіріп беретін боламын.